Қастерлі отанды қорғау әрбір азаматтың қасиетті міндеті. Халқымыздың толайым тарихында әр ғасырдың бедер белесінде туған ел мен жерді көздің қарашығындай қорғауда ерліктің ерен үлгісін көрсетті. Жас ұрпақтың азат өмірі үшін жанын пида еткен ата-бабаларымыздың осы өшпес даңқы мәңгі жасай бермек. Әлемде болып жатқан геосаяси жағдай отан қорғауға дайындықты арттыруға сеп болуда. Осы орайда облыста әскери міндеттілер жиыны өткізіліп, бір ай бойы шекара қызметінің қыр-сырын меңгерді. Мемлекет басшысының Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің алдына қойып отырған басты талаптарының бірі әскерилердің кәсіпқой шеберліктерін шыңдау, жан-жақты дамыту болатын. Олардың мәртебесін көтеріп, мемлекет алдындағы жауапкершілігін арттыру да басты міндеттердің бірі. Әскери жиынға міндеттілер шақырылып, бір ай бойы әдістемелік сабақтар, штабтық даярлық және әлеуметтік құқықтық дәрістер оқытылды. Бұл оқу-жаттығу жиыны Тасқала ауданы аумағында өткізіліп, бұрынғы шекара қызметінде әскери міндетін атқарғандар бір ай бойы біліктіліктерін арттырды. Солардың бірі Жуабек Төлепов. Ол әскери жиынның ойдағыдай өткенін және жауынгерлік шеберлігінің шыңдалғанын тілге тиек етті. Мен әскери қызметтің қыр-сырын білдім. Және де осы әскери қызметтің қандай да бір қиыншылықтарын өткеруге болатынын өзім сезіндім. Және де қасындағы егер сенімді ер азаматтар болса, әскери міндеттілер болса, солармен бірге бір-бірімен қолғабыс болып өткізуге мүмкіндік барын анықтадым. Тактикалық оқу-жаттығу барысында шекара қызметтің қыр-сырын меңгеріп, қару-жарақтың жаңа түрлерімен танысты. Бір айлық жиында отан қорғаушылар жұмысы бағаланып, кезекте әскери шендер берілді. Әскери жиын кезінде ешқандай жаңағыдай бас тарту немесе жаңағы қандайлық қоғамдық бұзушылықтар тіркелмеді. Отан қорғаушылар ел бүтіндігін сақтайтын жауынгерлер. Шекараны шегендеп, етек жеңді бүтінде отыратын кез туды. Осы орайда ұйымдастырылған бір айлық жиын алдағы уақытта да жоспарлы түрде өткізіліп тұрмақ. Ұлықпан елі Рүстем Ешжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.